Сен білесің бе, адамның ішегінде кейде 5 килограммға дейін нәжіс массалары жиналып қалуы мүмкін. Бұл жай ғана артық салмақ емес. Бұл кебу, тұрақты шаршау және ас қорыту жүйесіндегі бұзылыстар. Олар сенің өміріңді улап отырады. Бүгінгі видеода сен осы тоқтап қалған массалардан бар жоғы 1 сағатта қалай арылуға болатынын білесің. Барлығы табиғи, қауіпсіз және тиімді әдістермен жасалады. Сен бұрын соңды болмаған жеңілдікті сезінесің. Неліктен ішекті тазалау маңызды? Ішектегі нәжіс қалдықтары жай ғана қолайсыздық емес. Бұл сенің денсаулығыңа тікелей қауіп. Олар ағзаны токсиндермен улайды, ал бұл улы заттар біртіндеп қанға өтіп, бас ауруын, әлсіздікті және қажуды туындатады. Сонымен қатар зат алмасу бұзылады. Денең қоректік заттарды тиімді сіңіре алмайды және майларды жаға алмайды. Нәтижесінде кебу, ауырлық сезімі және әлсіреген иммунитет пайда болады. Созылмалы іш қату бұл тек жайсыздық емес. Сонымен қатар геморройға, улануға және басқа да қауіпті ауруларға әкелуі мүмкін. Сондықтан ішекті үнемі тазалау өте маңызды. Ішек бітелуінің айқын белгілері. Ағза әр қашан көмек сұрайды. Тек тыңдай білу керек. Негізгі белгілер. Ас ішкеннен кейін бірнеше сағат өтсе де кетпейтін құрсақтың кебуі. Дәретке барудың қиындығы. Ауыздан жағымсыз иіс шығуы, тіпті тіс жуып қойсаң да бұл ішкі уланудың белгісі. Сондай-ақ тәтті мен зиянды тағамға деген бақылаусыз құмарлық, тері бөртпелері, бозарып кеткен өң, шаршау және ұйқыдан кейін де кетпейтін апатия, мұның бәрі ішектің ластанғанының айғағы. Жедел тазалау әдістері. Бастамас бұрын шағын ескерту. Біздің көрермендердің 70% әлі жазылмаған. Біз сенің денсаулығың үшін пайдалы контент жасаймыз, және сен жаңа видеоларды өткізіп алмауың үшін жазылуды ұмытпа. Каналымызға жазылып, пайдалы кеңестерді бірінші болып ал. Өз денсаулығың үшін қамқор болғаныңа рахмет. Міне, саған 15 дәлелденген әдіс, олар ішекті тез әрі тиімді тазалауға көмектеседі. Бірінші әдіс – кастор майы мен жылы су. Бұл классикалық тәсіл. Таңертең ашқарынға 1-2 ас қасық кастор майын ішіп, артынан 1 стақан жылы су іш. Жарты сағаттан кейін ішектің табиғи, бірақ белсенді тазаруы басталады. Екінші әдіс – лимон мен тұз қосылған су. 1 литр жылы суға 1 лимонның шырынын және 1 шай қасық теңіз тұзын қос. Оны таңертең ашқарынға бірден ішіп ал. Бұл қоспа ішекті толығымен жуып, жиналған массаларды шығарады. Одан кейін 2 сағат бойы ештеңе жемеген жөн. Үшінші әдіс – қара өрік пен қызылшадан дайындалған қайнатпа. Бұл тәсіл өте жұмсақ әсер етеді. 100 грамм қара өрік пен 1 үгітілген қызылшаны 1 литр суға салып, 15 минут қайнат. Суыған соң сүзгіден өткізіп, кешке 1 стакан іш. Таңертең табиғи әсерін байқайды. Төртінші әдіс – түймедақ пен ас содасымен клизма. Тез нәтиже алу үшін қолайлы әдіс. Жылы түймедақ тұнбасына 1 шай қасық ас содасын қосып, абайлап қолдан. Бұл ішектегі қалдықтарды шығарып, газ түзілуін азайтады. Бесінші әдіс – солы киселі. 2 ас қасық солы үлпегін 300 мл қайнаған суға салып, 1 сағатқа тұндырып қой. Сосын сүзіп, жылы күйінде ашқарынға іш. Бұл ішекті жұмсақ қаптап, микрофлораны қалпына келтіреді. Алтыншы әдіс – зығыр тұқымының тұнбасы. 1 ас қасық зығыр тұқымын 1 стакан қайнаған суға салып, түнге қалдыр. Таңертең жылы күйінде іш және тұқымымен бірге жұт. Бұл тұқымдар ішекке табиғи скраб сияқты әсер етеді. Жетінші әдіс – алма сірке суы қосылған су. 1 стакан жылы суға 1 шай қасық табиғи алма сірке суын және аздап бал қос. Күніне 1 рет тамақтан жарты сағат бұрын іш. Бұл ас қорыту процесін жақсартады және шлактарды шығарады. 8-ші әдіс – талшыққа бай жемістер. Инжир, алмұрт,
қабығымен бірге алма мен киви, бұлардың құрамында табиғи ферменттер мен оларды бөлек жеуге де смузи түрінде дайындауға да болады. Дәмді, тез және пайдалы. 9-шы әдіс орам жапырақ пен сәбіз салаты, щетка. Орам жапырақ пен сәбізді үккіштен өткізіп, үстіне аздап өсімдік майы немесе лимон шырынын құй. Күніне бір рет, түсте 3-5 күн бойы же. Бұл салат ішек қозғалысын жақсартып, токсиндерді шығарады және іш қатуға қарсы жақсы көмектеседі. 10-шы әдіс алоэ вера шырыны. Алоэ вера шырыны өте жұмсақ әрі тыныштандыратын құрал. Таңертең ашқарынға 1-2 ас қасық таза алоэ вера шырынын 1 стакан сумен араластырып іш. Бұл қабынуды басып, ішектің жұмысын белсендіреді. 11-ші әдіс ағылшын тұзы. Бұл терең, бірақ жылдам әсер ететін әдіс. 1 ас қасық магний сульфатын, ағылшын тұзы, 1 стакан суда ертіп іш. Әсері 1-3 сағат ішінде білінеді. Бірақ бұл әдісті жиі қолдануға болмайды. Міндетті түрде дәрігермен кеңесу керек. 12-ші әдіс шырын мен тазарту. Терең тазалау үшін 1 күндік шырын диетасын жасауға болады. Тек жаңа сығылған көкөніс шырындарын іш. Қияр, балдыркөк, шпинат және алма. Бұл ас қорыту жүйесіне дем береді және жиналған токсиндерді шығарады. 13-ші әдіс трифала шөбі. Бұл 3 түрлі жемістен тұратын ежелгі аюрведалық қоспа. 1 шай қасық трифала ұнтағын 1 стакан жылы суға араластырып, ұйықтар алдында іш. Бұл ішекті жұмсақ әрі тиімді тазалап, тонусты көтереді. Ауырсынусыз әсер етеді. 14-ші әдіс алма мен бал коктейлі. 1 стакан жаңа сығылған алма шырынын 1 шай қасық табиғи балмен араластырып, таңертең ашқарынға іш. Алманың пектині мен балдың ферменттері ішек жұмысын жақсартып, ас қорыту жүйесін қалыпқа келтіреді. 15-ші әдіс пробиотиктер. Ішекті белсенді тазалап, микрофлораны қалпына келтіру үшін пробиотиктер ішу керек. 1 стакан айран немесе тірі бактериясы көп табиғи йогурт іш. Бұл зиянды бактерияларды ығыстырып, ішек тепе-теңдігін қалпына келтіреді. Тазалаудан кейін не істеу керек? Нәтижені сақтау және ағзаны шамадан тыс жүктемеу үшін жеңіл тағам режимін ұстан. Алғашқы күндері суға піскен жеңіл ботқалар, сұлы, қарақұмық, көкөніс сорпалары, бұқтырылған көкөністер, зығыр тұқымы немесе жүдек киселі, қантсыз табиғи йогурт пен кебек. Бәрі микрофлораны қалпына келтіруге көмектеседі. Жасыл алма мен бананды да қосуға болады, егер кебу болмаса. 1-2 күн бойы майлы, ұнды, кофе мен алкогольді толық алып таста. Қайта бітеліп қалмау үшін. Күніне 1,5-2 литр су іш. Су ас қорыту жүйесінің басты серігі. Көбірек талшық же, көкөніс, жеміс, кебек, бәрі ішекке табиғи щетка болады. Күніне кем дегенде жарты сағат қозғалыс жаса. Қарапайым серуеннің өзі ішек қызметін белсендіреді. Түнде артық тамақ ішпе, асқазанға дем бер. Пробиотиктерді үнемі қолдан. Айран, йогурт, ашытылған қырыққабат. Микрофлораны сау күйде сақтайды. Ішекті тазарту бұл жай ғана процедура емес. Жеңілдікке, тегіс ішке, жарқыраған теріге және керемет көңіл күйге апарар алғашқы қадам. Бар болғаны 1 сағат уақытымды бөл, және өміріндегі оң өзгерісті бірден сезінесің. Ұнады ма видео? Лайк бас, каналымызға жазыл және достарыңмен бөліс. Сенім шегін саған рахмет айтады.